Ну сейчас финальная схватка. Ал енді финалдық айқасқа да кезек келіп жетті. Біз қазір тамашалайтынымыз Мерей Базарбаев, Алматы қаласы және Жамбыл облысы Әбдінұр Нұрланбек арасында. Міне Нұрланбек Әбдінұр сіздер көріп отырсыздар. Көк бұрыштан қызыл бұрышқа шыққан Мерей Базарбаев. Мерей Базарбаев осыдан 3 жыл бұрын Софияда өткен әлем чемпионатында алғаш рет көпшілік назарын өзіне аударған болатын. Міне қазір қызыл киіммен шыққан балуан Ю-20 жарысында, яғни жастар арасында әлем біріншілігінде, сол Софияда өте керемет өнер көрсетіп, финалға ақтық сынға дейін алқынбай жетті. Жартылай финалда Украинаның өте мықты спортшы Георгий Казанжиды ұтып, финалда америкалық Йор Рассел Волкпен күрескен болатын. Сол кезде өкінішке қарай ақтық сында Мерей Базарбаевтың ол ақш спортшысына әлі жетпеді. Сөйтіп, бірақ дегенмен де өте қиын, өте тартысты бәсеке болды. Сол кезде бір ғана ұпай айырмашылығымен америкалықтың арсы қалыстан түскен еді. Егер естеріңізде болса, сол Болгарияның бас шаһарында өткен бәсеке 3-те есебімен Волктың пайдасына шешілді. Ал біздің Мерей Базарбаев сол кезде күміс медаль иеленген болды. Сол кезден бері Мерейдің үнемі жанкүйерлердің назарында. Одан бөлек қандай атақтарға қол жеткізген айтсақ, Азия чемпионы Ю-20 жарысында, дәл осы жас ерекшелігі бойынша қазір біз тамашалап отырған. Ю-20 деп отырғанымыз енді айта кетер болса 20 жасқа дейінгі балуандар арасындағы, жастар арасындағы жарыс қой. Сондай-ақ Азия чемпионатында Ю-20 жарысында алтын алған болатын. Яғни 20 жастағы балуандар арасында Азия чемпионы, әлем чемпионатының күміс жүлдегері деген атағы бар. Кадеттер арасында Азия чемпионатының қола жүлдегері, Болат Тұрлыханов кубогының қола жүлдегері, Дінмұхамед Қонаев турнирінің күміс жүлдегері. Бұл енді ересектер арасында өте ірі жарыс. Сондай-ақ басқа да бірқатар халықаралық жарыста да біраз уақыттан бері осы Мерей Базарбаевтың біз өнерін тамашалап жүрміз. Қарсыласы енді қарсасында ондай атақ даңқы жоқ. Дегенмен де Әбдінұр Нұрланбекті тегін адам финалға шықпайды ғой. Сондықтан да жамбылдық балуанында осы жарысты өзінің жақсы қырынан көрсетті. Оның да үлкен аренада бір жиған біраз тәжірибесі бар. Атап айтар болсақ, енді ең үлкен нәтижесі сол Дінмұхамед Қонаевтың турнирінде осыдан 2 жыл бұрын қола медальді иеленген болатын. Әлем чемпионатына қатысты. Жастар арасында сол кезде кадеттер арасында ең бірінші күміс жүлдеге атағы болатын. Кадеттер арасында Азия чемпионы деген атағы бар, міне көрдіңіздер. Әлемдік бірақ деңгейде жарыстарда бағы жанған жоқ. Бірақ былтыр Ю-20-да әлем біріншілігінде өткен жеңіс тұғырына көтерілуге тамаша мүмкіндігі алды. Қола медаль үшін күресті, бірақ қола медаль үшін тартыста жеңіліп қалып, 5-ші орында қалып қойған болатын. Міне көрдіңіздер, жеңіс тұғырына бір саты қалғанда сүрінді. Сондықтан да бұл балуанды біз осал деп айта алмаймыз. Әбдінұр Нұрланбектің де өз айтары бар. Қазір активити тайм белгіленді. Көк киімдегі, яғни Жамбыл облысының өкілі әдіс жасау керек. Әдіс жасамаса бір ұпай оның қарсыласын еншісіне салады. Мерей өте қазір мықтап ұстады. Қазір айналдыруға тырысады. Жоқ, уақыт өтіп кетті. Дегенмен де активити таймында осы бір ұпайды өз қоржына салды Мерей. Мұны өте бір мықты спортшылардың тартысы ғой, бір-бірінің. Түрлі жарыстарда сан мәрте бір-бірімен жолыққан болар, кездескен болар, бірақ бұл туралы біздің қолымызда мағлұмат жоқ. Дегенмен де көрініп тұр екеуінде сақа спортшы екен. Қазір бір-бірінің қателігін еш кешірмейді. Бір сәтке босаңса, бір қателікке бой алдырса, балуандар қазір айқын жеңіске қол жеткізуге тырысады. Мына қарсыласының артына шығып, қазір бір аяқтан ұстады Мерей. Бір ойы бар, ойлағаны бар. Бірақ жасау керек, белгіленген уақыт бар ғой әр әдіске. Мына қазір не істер екен? Кілемнің шетіне шығарды. Сол үшін 2 ұпай алды. 3-те 0 есебімен ұтып жатыр Мерей. Бірінші кезеңнің аяқталуына санаулы секундтар қалды. Сөйтіп бірінші кезең 3-те 0 есебімен Мерей Базарбаевтың пайдасына шешілді.
Ну вот, финальная схватка в этой весовой категории. Первый период закончен. Пока в счете ведет Мирей Базарбаев 3-0. Ну, схватка, в принципе, плюс-минус равная. С небольшим преимуществом, ну, по счету это отображает, да, вот с небольшим преимуществом Мирея Базарбаева. Но, как мы знаем, иногда бывает так, что второй период может кардинально измениться ситуация. Поэтому посмотрим. Значит, в красном трико борец из, получается, Алматы Мирей Базарбаев. Ему противостоит спортсмен из Джамбульской области Абдинур Нурламбек. По регалиям можно сказать, что регалии в принципе плюс-минус похожи, но все-таки Мирей Базарбаев немного повыше статусом, и он постарше по возрасту. И я думаю, поэтому всего это немного более опытный. Из наивысших достижений надо сказать, что, допустим, у Мирея Базарбаева он был на чемпионате мира, молодежном чемпионате мира, был серебряным призером в 22 году. То есть это на самом деле, ну, серьезное достижение. И помимо этого он был чемпионом Азии, получается, и причем неоднократно. В 22 году он был чемпионом Азии в молодежном Ю-20, в 24 году он был в Ю-23, то есть в своей возрастной группе, да. Это показатель, да, чемпионом Азии быть. Вот. И это, ну, его наиболее такие высшие достижения, которых стоит, наверное, отметить. Если мы говорим про его соперника Абдинура Нурламбека, то он, в принципе, тоже был чемпионом Азии. Вот, ну, правда, чуть более в юной возрастной группе, да, Ю-15. Вот, в 2019 году он был чемпионом Азии. После этого у него таких, ну, тоже, кстати, был по кадетам, был серебряным призером чемпионата мира, да, то есть это два серебряных призера, да, да, скажем так, в прошлом призеры чемпионатов мира, серебряный призер чемпионатов мира по юношам, да, и это нас о многом говорит на самом деле. Помимо этого, вот он был бронзовым призером на чемпионате Азии Ю-20 молодежным, да, и вот из последнего, ну, в принципе, вот в 24 году он был снова бронзовым призером в Ю-20, то есть он, получается, дважды бронзовый призер в возрастной группе молодежной, то есть уходит первый раз он становился, причем с разрывом в 2 года, да, потому что это, получается, в 21 году первый раз он стал, и в Ю-20, да, и, нет, по кадетам, прошу прощения, а бронзовым, да, в 23-м, 24-м, 2 года подряд он был, получается, призером, бронзовым призером на чемпионате Азии. Вот Activity Time зажгли теперь уже как раз Мирею, и сумеет ли он сейчас атаковать? Ему нужно балл, потому что в противном случае балл дадут его сопернику Абдинуру, и, ну, 3-1 уже сократится преимущество. Надо сказать, что вот у нас схватки за бронзовую медаль велись на 2 коврах, и в силу того, что схватка, вот 1 балл дали Абдинуру, и он, получается, сократил отставание, да, 2 балла проиграл. В принципе, это отыгрываемо за минуту 20. Тогда, когда схватки заканчиваются досрочно, мы как бы переводим, да, на второй ковер и смотрим схватку. В силу того, что первая схватка за бронзу полностью, да, все время они боролись. Мы вот поэтому не было возможности показать, да, на втором ковре за бронзу боролись как раз спортсмен из, получается, Восточно-Казахстанской области Салмат Ханжаров, и он противостоял спортсмену из Казардинской области Нуржигиту Булату. Но, к сожалению, мы пока не знаем, как закончилась эта схватка, ну, чтобы просто знали, да, в справочном, информационном плане. Вот. Если говорить о пути, да, к финалу, то надо сказать, что Мирей Базарбек вот в первом кругу отборолся спортсмена против алматинца Азулаева, он выиграл. Во втором кругу, во второй своей схватке он выиграл в 1/8 финала, он выиграл у спортсмена из Жетысуйской области Укумбет Ула. В 1/4 финала он взял верх над Каблбековым. И, значит, это как раз вот, который за бронзу боролся, да? И вот в предыдущей схватке. И в полуфинале он взял верх над джамбульским спортсменом из Джамбульской области Аль-Мухамедовым. Вот. Если мы возьмем, скажем, будем говорить о пути к финалу Абдинура Нурламбека, то он в первом кругу боролся, вот, ну, все-таки удержал свое преимущество Мирей Базарбек, да, Базарбаев, и по делу удержал, в принципе, да, ну, опыт сказался, да, то есть он чуть старше, и, ну, на самом деле, мне кажется, здесь вот не нужно посыпать голову пеплом, эти вот должны быть хорошие крепкие соперники. Видно, парень всего себя отдал, эмоционально опустошен, что он выдал все, что мог, ну, значит, уже лучше тренироваться, и по мне, вот должно быть, наоборот, такая конкуренция. Когда будет такая конкуренция, тогда они будут становиться сильнее и лучше, и тогда на международной арене у нас будет несколько составов. Вот сегодня мой коллега как раз подсказал, сегодня начинается чемпионат Европы, и наш канал, дай бог, будет уже трансляцию вести, и вот сегодня уже мы будем, как раз чемпионат Европы открывают спортсмены по вольной борьбе, и сегодня в 21:00 присоединяйтесь к просмотру, там будет как раз полуфинальная часть в чемпионата Европы. Так, ну вот,
это лучшие моменты этой схватки. Ну, в принципе, равная схватка была. Нельзя сказать, что прям там было подавляющее доминирование одного спортсмена. И вот как